Саламатсыздар ма тыңдарман қауым? Микрофон алдында Раушан Бестемиева. Әуе толқынында облыстық телерадиокомпанияның шарапат бағдарламасы. Қадірлі тыңдарман, Қарағанды қаласының 70 жылдық торқалы тойына орай бүгінде еліне елеулі, халқына қалаулы болып, облысымыздың әлеуметтік экономикалық мәдени дамуына үлес қосқан азаматтарға арнайы тұрған үйлеріне тақта орнатылуда. Міне бұл алдыңғы толқын мен кейінгі толқын арасындағы ұрпақ бірлігі, сабақтастығы. Осындай тамаша мәдени шара барысында Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген артисі Мұздыбек Әбдікәрімов пен Ағдарбек Ыбыраевқа тұрған үйлеріне тақта орнатылды. Міне осы төңіректе біз бұдан бұрынғы хабарларымыздың бірінде әңгімелеген болатынбыз. Біз осы жерден сәл шегініс жасағанда жөн көріп отырмыз. Сол жылы көктем ерте шығып, шағын ауылдың айналасын көк шалын көмкеріп әкетті. Қарттар мен жоталарды жасыл желекке бөлеп, гүлдер мен қыр қызғалдақтары көздің жауын алып, мен мұндалап қол бұлғағанда еді. Қырдың төсін гүлетіп, төрттілік малды түлеткен жанға жайлы жаймашуақ күндердің бірінде дала кезіп, бәйшешек теріп, үйге келе жатсам, атам қарсы алдымнан шықты. Шырағым-ау, қайда жүрсің? Бағанадан бері сені іздеп таба алмадым. Ана көкшалдың үйіне Өкеңнің Қарағандыдағы әртіс бауыры келіпті. Жанында 6-7 достары бар екен. Бағана сәлемдесіп үйіне кіріп шыққан едім. Өкең апаң саған тізген моншақ пен өрік беріп жіберді. Жүрегі демесі бар ма? Кірсем дөңгелек үстелдің үстінде әжептәуір тізген моншақ пен өрік бар екен. Тізген моншағы қазір енді жүзім ғой. Апаң сонда қонақтарды күтіп жатыр. Қазір мал келгеннен кейін сонда барамыз. Ешқайда кетіп қалма деді. Шамалы уақыт өткен соң мал келіп сиыр сауылды да, асығып аптығып үйдегі қымыз бен қолдан пісірілген тоқашымызды алып, атам мен апам үшеуміз көкшал атамның үйіне қарай беттедік. Бұл өңірде бұрын орыстар тұрған екен. Тек 5-6 қазақ үй болыпты. Апам қолдан нан пісіруді сол орыстардан үйреніпті. Кейіннен көшіп кеткен соң, ауыл біткен енді тойдамалақ болса, апама нан салдырады. Кішкентай балалар апамды нан апа дейтін еді. Үйде үлкен жалпеш болатын, кейінде бұзып тастады. Көп ұзамай Өкең апамның үйіне келіп тақап қалдық. Әуелете шырқалған ән естілді. Болсам да басқа жарлы тілге байным. Көрсем де кедейліктің тақсыр етен жанын малы бар. Бас ұрмай халықтың ортасында жүрдім
yeter asaldığımız. Sangsaq şekbin oynap jolga alasa düşman elimi şavrını Yalgan oy geçtim sayran Kalıktın ortasında jüldüm geyreyi Үйгө кірсем, дөңгелек үстел басында жүріс-тұрысы да, сөз сөйлесі де ауыл адамдарынан өзгеше 6-7 қонақ отыр екен. Ұмытпасам, жұқа өңді, ашаң жүзді, қағылездеу келген кісі Мұздыбек ағамыз болса керек. Ет піскенше талай әндерді шырқап, жиналғандардың ыстық ықыласына бөленді. Алдымен қымыз бен ет, одан соң шай ішіліп, түннің бір уағында сыртқа шықтық. Жырышық маңында отырған Өкең апамның жанына бәсәғаң барып, ертең қонақтар біздің үйде болып дәм татсын деп ескертті. Сақалыңнан айналайын, ақ көңілім. Сонша жерден тәйірі от ала келіп пе, әлі де 3-4 күн болады деп, тершіген маңдайын орамалмен сүртер еді Өкең апам. Ağlamaydı şalkarı kölü onar Kulaydı mağam bir gün bilmeniz al Kızlar can bozun Mağam madi Sen bizde nakledi tasın şeşten oldun isim İsmail dökülen bir diyeceği oynasın siz onsun Bürküt dayakem atını Mustafa Aytayın anem bayanı hikayatını Şimdi ayda buldum in törü bay Süyündü sorsanız Arz
yaşların para biz İsmail edek olan bir de oynasın yüz olsun yüzün Түнгі дала, ай сүттей жарық, жаңаға ән құлағымнен кетер емес. Менің бала қиялыма қанат бітіріп, сонау кереге тас, Сырымбет, одан қала берді, тек тұрмасқа да жеткендей әсер қалдырды. Атыланған қояндай, шошып бір сәулем ояндай, оймаға ұзғалым көз. Қызығыңан деу, отодядам бай. Ей қалқа, деткелімін елтірсізге, Akbet'in zili atlanda Japan cüzdü Oyundan catsam tursam bir getteysin ne etsen şebirir abi Özümdesin Lulala di lulum lulala di lulala di lulala di lulala Üstü жатқан қойындай, шош бір сәулем ояндай, оймаға ұзғалым көз. Қызығыман беу, отодядам. Қадірлі тыңдарман, біз енді сөз кезегін Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ драма театрының әртісі Исламбек Жұмағалиевке берелік. Бұл үлкен бір болашақ ұрпақ үшін де қазақтың тарихы мен әдебиетін дамыту үшін де керекті келеліс. Мынау Мұздыбек пенен Ағдарбек ағаларымыздың көзін көрмесек те істеген жақсылығын, халқына еткен қалтықсыз қызметін, дара талантын. Қазақта мақал бар ғой, әкең өлсе де әкеңнің көзін көрген өлмесін дегендей. Осыларды ізденіп, өлдірізе болмай, тірі баймайды дегендей. Осы ағаларым туралы ақиық теңдесі жоқ қазақ өнеріне сүбелі үлес қосқан ағаларым туралы кітапта бағыштадым. Талай-талай газеттер мен журналдарға да жазып жатырмын. Онымен о кісілердің еңбегі өтелмек емес дей тұрсақ та, әр нәрсеге тәубе деуіміз керек қой. Бүгінгі таңда сол кісілердің өкшесін басқан
Ағиық актерларымыз халыққа танылып жүрген Рамазан, Кеңес, Қайрат, Мекен, Махмуд аға ұрпақтарымыз, біздің ағаларымыз бар. Тәуба. Әрине, өлгеннің артын өлмеу жоқ. Көзімізді сығымдап, жасымызды төккенменен еш нәрсе өнбейді. Бірақ болашақ ұрпақ үшін келелі істі атқарып бүгін тақта қойып, ескерткіш тақта орнатып жатсақ, ол өлмесіз, өшпес дүние деп ойлаймын. Мұздекең дегендеріңіз, мынау біздің Рамазан көз тірі, Ерғали, Бәтима апай, тағы басқалардың айты бойынша бұл кісідей теңдесі жоқ актер екен. Ол кісінің айтқан әні өз алдына. Мысалы, Зәуреш спектаклінде әкесі Ақылбайды ойнаған кезде біздің марқұм Мұздекең сахна шымылдығының сыртында тұрып, «Ей Зәуреш!» деп әндеткен кезде халықтың құйқа тамыр шымырлап, 62 тамыр иіп, көздеріне жасалады екен. Мынау біздің театрдың тағы бір көз көрген жігіт Аманбек Сыздықовтың айтысы бойынша сол Зәурешті ойнап жүріп, Ақылбай Зәурештің өлімі туралы естірткен кезде, теріс қарап тұрған кезде, халық актердің шеберлігінің, кереметтілігінің, сұңғылалығының, ғажаптығының әсеріме киіміне шейін жылап тұратын көрінеді. Соған қарап отырып, теріс қарап тұрып, Мұздекеңнің өзі теріс қарап ойнап тұрған кезде, жаңа хабарын естілткен кезде, осындай жағдайлар бар екен. Бұндай актер туа ма, тумай ма, ол бір Алланың дүниесі. Мұздекеңнің артында өшпес із қалды, мұра қалды, оның әндері қалды қазақ фондында. Ал енді Ағдарбек Ыбыраев ағамызда бәрі де Ақтоғайдың тумасы ғой. Енді Ақтоғай ән мекені, жыр мекені деп жатамыз. Мысалы, Ағдекең де ұқсамайтын мінезіменен, өзіндік ерекшелігімен танытты. Мұздекең ана мынау қитұрқы, сайғал, сайғымазақ, көрінгеннің артынан жалынып жүретін адамдар жек көріп, бетін айтып тастайтын мінезімен танылған екен. Бірнеше жыл кәсіподақ ұйымын басқарған. Сондықтан да бүгін қазақ өнерінде екі ақсақалымызға ескерткіш қойып жатса, Алланың әміріменен, Алланың айтымымен болған істеуіміз керек. Сондықтан да сол кісілердің өкшесін басып, бүгін өнерде жалғастырып жүрген азаматтарға бақыт пен қуаныш тілейміз. Қайда жүрсек те, Сәкен театрын құрған мен емеспін, Рамазан емес, Кеңес емес, Ағдекең Мұздыбекте емес, оның арғылері де бар, Шашкина да емес, Ғабдуллин емес. Коллективтің арқасында болатыныз, ел болып, осындай қазақтығымызды танытып, ұлттық нақшымызға мән беріп, өлі риза болмай тірі баймайды, еңбек сіңіре берейік. Халық өз қалаулысын алып шығады, кімнің жақсы дүр екенін. Мұздекең өнеріне бір табан ұқсастау, ерекшелігін бір тап жатқандай дейтіндей кім бар? Мен өзім Мұздекеңді көрген адам емеспін, бірақ болмасаң да ұқсап бақ деп дана Абай атамыз айтпақшы. Мұздекең туралы бүгін ғибрат сөз айтып, тәлім тәрбиелі өнеге алып жүрген, Мұздекеңнің көзін көрген, өзі болмаса да әнін алып жүрген Рамазан Баймағамбет деп білем. Елдің айтысына қарағанша, енді дене пішімі Рамазанға келе қоймас, дей тұрсақ та, біздің Мұздекең ішке салатын, адамның 62 тамырын иітетін, ішкі жан дүниесі арқылы әнді ғана емес, кейіпкерінде сондай білген адам. Сондықтан да бүгінгі актерларымыздың, Сәкен театры ғана емес, Қазақстандағы актерларымыздың Ағиығы Рамазан болса, ендеше біздің Мұздыбектің тікелей шәкірті деп Рамазанды айтуға хақымыз бар. Ендеше Мұздыбектің өмірі, өлген жоқ, жалғастырушысы бар. Құдайға шүкір, одан кейінгі де жастар өсіп, өркендеп келе жатыр. Әлде Рамазан өзінің сол кісіден алған тәлім тәрбиесін басқаларға да үлгі-өнеге етіп береді деп ойлаймын. Жақсы. Рахмет. Осы микрофонды пайдаланып не айтқыңыз келеді одан басқа? Менің айтатыным, рухани азық беретін, өнер көрігін қыздыратын, қазақ мәдениеті мен ұлттық дәстүрімізді, салт санамызды, әдет ғұрпымызды дәріптейтін Сәкен театрына аяқтарын талдырмай келіп тұрса екен. Біз кейбіреулер сыртымыздан сөз айтады, ғайбат сөз айтады. Бірінші көзбен көрде,
ішпен біл дегендей, Сәкен театрының бүгінгі өнерін, бүгінгі қызығын көріп барып, сосын пікір айтсын. Кем кетігіміз болса, газет бетінде болмаса, радио, телевидение арқылайсын. Сыртымыздан ғайбат сөзі өйту артық. Өйткені Сәкен театры қазір орнында. Кем кетігімізде бар шығар, кемшіліксіз адам болмайды. Бірақ Қазақстандағы маңдайалды театрлардың бір деуге менің толық хақым бар. Оны Алматыдағы гастроль көрсетті. Тамаша актерларымыз бар. Бір-біріне ұқсамайды. Режиссеріміз да, актерларымыз да, жастардың өзі қазір бағанадан айтып жатырмыз. Талай-талай тамаша актерлар бар. Ешкім ұқсамайтын Дунай, Бек, жаңағы айтып жатқан Рахат, қыздарымыздан жаңағы Ботагөз, Баян, Индира деген жас қызымыз бар. Ал енді бүгінде аты шыққан Нұржібек, Бижамал, Асылзада, Гүлсара, ешкімнің кем емес. Кеше Қайнекендердің, кешегі Жәмилелердің, кешегі Күләштардың, Ғабдуллиннен айтып отырмын. Кешегі Бәтималардың көзін көрген адамдар, Құдайға шүкір, тәуба, бүгінімізге барымызға тәубашылық етуіміз керек. Біздің Сәкен театр ешкімнен кем емес. Білімі де, ілімі де, өнері де бәрі жеткілікті. Қадірлі тыңдарман, біз енді сөз кезегін Мұздекеңмен бірге жүріп кезінде еңбек еткен осы Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ драма театрының артисі, бүгінде мұражайдың меңгерушісі Фатима Кускееваға сөз кезегін бергенді жөн көріп отырмыз. Біз бүгін Мұздекең туралы ептеген өмір баяндарынан қозғауымыз керек қой деп ойлап отырмын. Мұздекең 1914 жыл дүниеге кепті. Мына біздің Қарағанды облысы Ақтоғай ауданында. Содан бері қарай мінекей Мұздекең Балқаш өмірінде өсіп өнгеннен кейін Балқашта балықшылар қауымында әжептәуір еңбек етіпті. Сол Балқашта жүріп, домбыра тартып, ән салып, халықты аузына қаратыпты. Сол балықшылар арасында салған әндері сол елдің, сол жұмыс істеп жүрген жерлерінің азаматтарына өте ұнаған көрінеді. Сонан жүре Мұздекең Балқаштағы жастар театрына ауысып, сол Балқаш театрында біраз уақыт 34-ші жылдар еңбек етіпті. Сөйтіп жүргенде ойын қойып, бір Москвада оқып жүрген Асқар Тоқпановтар келген екен Балқашқа. Сонда Мұздекеңнің ән салған несін бәрін көріп, Тоқпанов: "Мұздеке, сіз енді мына үлкен театрларға ауысып әртіс болуың керек, әнді құрғалмас" деген екен. Сонан бастап Мұздекең сол жастар театрында еңбек етіпті. Ал енді біздің мына Ақтоғай ауданының өте бір сондай ән, күй бұрқырап тұрған жері ғой. Соның ішінде біздің мына Мұздекең, Ибраев Ағдарбек, мынау Жақыптар мінекей театрымызға арнап ескеліктер қойып жатыр. Осылардың атағы кешегі Күләш Бәйсейітова, Манарбек Ержанов, солардың бір ауылдың адамдары. Бұл Ақтоғай ауданының, Ақтоғай елінің барлығы да әнші, күйші, домбырашы, композиторлер біздің Ақтоғайда өте көп. Соның ішіндегі осы біздің Мұздекең Қарағанды облыс болып, өзіне жеке облыстық атағын 1936 жыл алған екен. Сонда Балқаш театрындағы жастар театрынан Мұздекең облыстық театрға жинапты. Сонда мына біздің театрымыз содан бастап Қазақ драм театры болыпты. Бұрын 1934 жылы қалалық театр болған екен, басында жастар театр болған екен. Енді содан келіп құрылып театрымыз облыстық музыкалы драма болғаннан бері қарай осы театрда біздің талай-талай әнші күйшілеріміз барлығы болған. Бұл театрды ұйымдастырушылар Көшкінбаев, Зейнел, Жүнісіп, Сырлыбай осы театрға үлкен көмек сіңірген. Сол кездерде мынау Жәмила Шашкина әйелдерден, Үнзила деген актрисаларымыз осы театрда біздің өніп өскен, қатары өркендеген театр болатығын. Бұл театр музыкалық спектакльдерде, неше түрлі классиктерді қойдық. Сол ойнаған спектакльдерде Мұздекең Қыз жібекте Шегені ойнады, Ертарғында Жырауды ойнады. Мынау Аршын Малалан спектаклінде ондағы ойнаған өрелі керемет үлкен жақсы, осы халық сондай жақсы көретұғын, Сұлтанбек дегенді ойнады. Ал енді осы Мұздекең ойнаған ойындар ең басында
Балқашта бір кішкентай молланы ойнапты. Мұздекеңнің ойнаған рөлдерін бәрін санап айтып жатпайын. Мұздекең бір 200-300-дей рөл театрда ойнаған, үлкенді кішілі. Ал енді мен мына Мұздекеңнің адамгершілігін айтсам, Мұздекең деген адам сондай бір биязы, ішпейіл, туған туысқаншыл, сондай бір майда жақсы адам болатұғын. Біз Мұздекең менен 39 жылы осы Қарағандыға келгеннен бастап көрші болдық. Театрда бірге еңбек еттік. Қобыландыда мен Мұздекеңнің қызын ойнадым. Қозы Көрпеш Баян Сұлуда Мұздекең Қарабайды ойнады, Жантықты ойнады. Сонда мен де партнер болып, мен Баянды ойнадым. Мұздекең деген адам бір сондай ішпейіл, бауырмашыл, адамгершілігі мол, сондай жақсы адам болатұғын. Ал енді мына Мұздекеңді айта береміз ғой, ешке қалдырып. Мұздекең бірнеше жыл көрші болдық. Біз ана Старигордта тұрғанда о кезде машина деген жоқ. Біз жаяу келетұғынбыз. Қатты борандарда бет аузымыздың бәрін байлап, Мұздекеңді торшаны алға қойып, бір-біріміздің етегімізден ұстап, осы мынау Қаздрам театрға ойынға жұмысқа келетұғынбыз. Бала шағамыз Мұздыбектің бен көрші болдық, барлығы бірге өсіп біте қайнадық. Жәнедағы біз Мұздыбекпен бір ауылдаспыз, бір ауданның адамымыз. Мынау өсіп өніп келе жатқан Ақтоғай ауданының, Ақтоғай елінің, Ақбидайдың балалары ғой біздерге өскен. Ал енді Мұздекеңнің талай қызықтары да болды. Мұздекең бізбен көрші тұрғаннан кейін бір талай рет қызықтарына мәз-майрам болатұғынбыз. Ең алғашқы рет осы біздің Қаздрам театрға облысымыз үй бере бастады. Сонда ең бірінші рет осы Мұздекеңе мынау кафе Весланың үстінен 4-ші этаждан 4 көміт үй берді. Бәріміз де қуанып, ой, Мұздекеңдер мінекей үй алды деп қуанып жаттық. Сол жылдардың арасында Мұздекең соғым соятын болды. Сиырды жетектеп, сол үйдің 4-ші этажға апарып соям деп, сиырын жетектейді ғой. Сонда сол сиыр 2-ші этажға барады да жатып алады. Түспейді, не жоғары, не төмен. Сонан Мұздекең ыза болып, ел жиналып, сүйреп, мынау парктың ішіне апарып сойған болатын Мұздекең. Сосын Нұржамал бәріміз Ақтоғайдан барып бірге қайттық. Сонда Нұржамал бір ешкі алып қайтты. Сол ешкіні келгеннен кейін үйді ұстауға болмайды ғой. Мұздекең соны базарға апарып сатып, сол жолдастарымен бір тиын қалдырмай, соларды сыйлап қайтып келген әпенде дейтұғынбыз. Мұздекеңді біз бәріміз айтып күлетінбіз. Мұздекең оған ренжімейтұғын, күлетінді қоятұғын. Сонда Мұздекең мына ақша деген енді о кезде қиын ғой. Жеңіл-желпі жүреді, қалтасынан түсіп қалама деп ойлайтын да болу керек. Нұржекең Тұрысының қалта тігіп беріпті. Барлығы келіп, сол өзеннің бойына тоқтап, бәрі жапырлай суға түседі ғой. Сол түскен кезде Мұздекеңде шешін тістап Тұрысымен суға қойып кетсе, қалтасындағы ақшасының бәрі су болады. Сонда Мұздекең судан шыққаннан кейін, ойбай, мынаны қара дейді. Бір уақытта Мұздекең қалтасындағы ақшаларды алып, жеке-жеке қойып, үстіне жеке-жеке тасты қойып отыр дейді. Ей, сен не істеп отырсың Мұздеке деп сұрайды ғой. Әй, көрмесің бе, мынаны қараша, жел шүріп әкетпей ме депті. Сол сияқты Мұздекеңнің әңгімелері өте көп болатұғын. Мұздекең 1946 жылы Ақан сері Ақтоқтыны қойды театрда. Сонда Мұздекең Ақан сері Ақтоқтыдағы Ақанды ойнады. Мұздекеңнің басты ойнаған рөлдері толы батыр. Мұздекең дегендер бұл дүниеге ретке келетін адамдар ғой. Ал енді осы мынау семьясында мінекей жұбайы ұлы өсіріп, қыз өсіріп, қазір жоларды бағып, қағып, әрбір мекемелерде жұмыс істейді. Ұлы да, қызы да қыз өсіріп. Енді біз Мұздекеңді бұл өмірден бұлай ғана өтіп кетті демейміз. Бұлар артында үлкен із қалдырды. Үлкен сондай арттарында іздері балалары қалды. Ендігі жерде балаларына бақыт тілейміз. Бала шағасы аман болсын, Мұздекеңнің жатқан жері жайлы болсын, көрмеген көшесінен жарылқасын дейміз. Мұздекеңді біздің коллектив еш уақытта ұмытпайды, біздің театр шәкірттері бар. Анау Жұмабек, немесе анау кімді талай әртістерді алайық. Осы Мұздекең таяғына қойшыны ойнағанда еңлік кебектегі соның таяғын беріп, соны ойнаған мына Жұмабековтер, осы күнге дейін заслуженный артист, және де бірнеше пьесаның авторы, жазушы деген атағы бар. Жақсы тәрбиеледі осы театрдың ішінде талай әншілерді. Мұздекеңді бұл дүниеден жай өтті демейміз, артында сондай із қалдырды, халқы сыйлайды. Кеше мінекей
мынау Бұқар Жырау көшесінде Мұздекеңе арналы доска қойылып, сол үйде мәңгілік тұрғандығын білдіріп, ертеңгі артта қалған балаларына із көрсетіп, мінекей, мына жерде мынандай әртіс тұрған екен, заслуженный еңбегін сіңірген, осы біздің Қаздырам театрда деп еске алып атады. Оған да үлкен рахметімізді қаланың бастықтарына, мынау біздің мәдениет орнында істеп жүргенге барлығына біз рахмет айтамыз. Әр уақытта осындай болса екен дейміз, әр уақытта осындай біздің адамдарымызды, біздің коллективтеріміз ұмытпай сыйлап тұрғанына мыңда бір мен рахметімді айтамын. Ендігі жерде осындай арттағы қалған ұмыт болмай, үлкендерді сыйлап, ел қатарында осы ағаларымыз болған екен, апаларымыз болған екен дегенге біз әр уақытта рахметімізді айтамыз. Ал сіздерге бүгінгі хабарға қатысып, ой пікірлеріңізді ортаға салып, Мұздекең жайлы жақсы ізгі тілектеріңізді, адамшылығын бауырмал, ақ көйлек, ақ көңіл екен, жаңа өз сөзіңізде дәлелдеп айтып жатырсыз. Кейінгі ұрпаққа дарысын деп, осыменен біз хабарымызды аяқтаймыз. Кейінгі буынға шығармашылық табыс тілейміз. Сіздердің тыңдағандарыңыз облыстық телерадио компанияның шарапат бағдарламасы. Әзірлегендер Нұрғайын Әліпбекова, Раушан Бәстемеева. Амандықпен жолығайық, ағайын.